Өзге де тақырыптарға ойысамыз. Бүгін халықаралық құтыру ауруына қарсы күрес күні. Инфекциялық сырқаттар арасында адамды бірден өлімге алып келетін кеселдің емі жоқ. Тек алдын алуға болады. Осылай деген өңір дәрігерлері алқалы жиын өткізіп, аурудың алдын алу шараларын пысықтады. Құтыруға қарсы күрестің бүкіл әлемдік альянсының мәліметтеріне сәйкес әлемде жыл сайын құтырудан 55 мың адам қайтыс болады. Бұл әрбір 10 минутта бір адам осы кеселден көз жұмады деген сөз. Ал біздің өңірдегі құтыру дерегіне қатысты көрсеткіште көңіл қуанта қоймайды. Биыл ит тістеп құтыру дерті тіркелгендердің саны 11579-ға жеткен. Қазір ит ату жұмыстары жүргізіліп жатыр бүкіл облыс бойынша. Бұл жыл бойы да тұрақты түрде жүргізіліп отыр. Бұған арнайы комиссия құрылған. Ол жерде облыс әкімінің 2013 жылғы хаттамалық тапсырмасы бар. Сол тапсырмаға сәйкес Нұр Отаннан бастап ауылдық әкімге дейін комиссия мүшесі болып есептеледі. Қазір соған сәйкес тұрақты түрде ит ату жұмыстары жүргізіліп отыр. Құтыру жүйке жүйесін зақымдау арқылы ағзаны түгел улайтын жұқпалы ауру. Иесіз ит мысықтан арылу мақсатында қазынадан қыруар қаржы да бөлініп жатыр. Қаңғыбас иттерді қырып жоятын арнайы топ та бар. Бірақ қаланы қаптаған белгісіз төрт аяқтылар қайдан шығып жатыр? Әлде жұмыс күші жетіспей ме? Көкейді мазалаған бұл сауалдарды сала мамандарына қойдық. Бізде қаланың өзінде 6 бригада бар, аудандарда бір бригададан бар. Енді тағы бір нәрсені ескеруіміз керек. Мысалы, бізде ит, мысық туады, туғаннан кейін және мүмкіндік болатын болса, еркегін біреуін алады да ұрғашына апарып, өлтіруге және апарып беруге обалсынады. Әкеліп, қалаға кеп, мусоркаға немесе бір больницадан немесе базарды жанына кеп тастап береді, ол ары қарап өз өзімен дамып көбейе береді ол да. Мүмкіндік болатын болса, ел сәл көмектесу керек. Ол және бір адам, екі адам қолынан келеді деп айта алмаймын. Рас, итің ұры десе намыстанатын қазақпыз. Үйін қорып есігін торыған иесі бар итке арнайы егу жұмыстары жүргізіледі. Тегін, алайда тұрғындар өз ауласындағы төбетін егуден өткізуге құлықсыз дейді мамандар. Ең бастапқы проблема, науқастар өзінің емін үзіп қояды. Жаңағы, одан кейін, жаңағы 76% белгілі иттер деп отыр ғой, белгілі иттермен жарақаттанған ол. Ол дегеніңіз не себеп? Ол қалған жаңа 24%-ның өз белгісіз дегендердің өз, олардың өзде бүгінгі таңда белгілі иттер, бірақ жаңағы жәбірлеушілер жасырады. Енді пәленшені деп айтқанға ұялаттан айтпай қойшы белгісіз деп иттеп әжептаған, түсінген олар емдерін үзіп тастайды. Ит қапса қожайыны жауап береді, бірақ бүгінгі жиынға осы іспен айналысатын құқық қорғау органдарының өкілдері шақырылмапты. Ал бейбіт заманда иттен зардап шегушілермен қатар өмірмен қош айтысқандар да бар. Екі өлім жағдайы тіркелді. Біреуі көктем айында тіркелген Төлебе аудан тұрғыны, ал шілде айында тіркелген Шымкент қаласы Абай аудан тұрғыны. Жиында дәрігерлер сондай-ақ жедел респираторлық вирустық инфекция болып табылатын тұмаудың алдын алу жөнінде де кеңес берді. Биылдың бірінші қазанынан келесі жылдың сәуір айының аяғына дейін сол эпидемиялық кезең деп есептеледі. Енді сол былтыр өте үлкен жұмыс жасалды. Жалпы бізде облыс бойынша облыстың именно Шымкент қаласы алынып отыр. Гүлсанат Қалмырзақызы, Рулан Рүстемов, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.